Жұлдыз, қазір енді Маңғыстаудан келіп отыр ғой. Маңғыстаудан келіп отыр, намаз оқиды, ізденген. Бірақ енді ішкі енді қанша дегенмен біз енді күнә жасамай жүреміз бе? Жастық бар, мастық бар, ішкі нәрселерді. Енді жас келгеннен кейін, қазір өзім менің бір жас кіші жас келгеннен оны тез қорытып шығару мүмкін емес. Сондықтан енді көбісіне біз айтып отырмыз, енді қалайда жастарға көбінесе жолатпаймын, сен өзің қорт қалайда. Адам өзіне кірген нәрсені дәретпенен, тақуалықпенен үнемі ашығу, ораза ұстау арқылы жағуға болады. Ол да қамшы, сосын Алланың нұры қамшы ол, онан үміткен. Ал енді мынау аққуатты қабылдау үшін енді ол жас келген, өз соңыңы соңын жолдасты мінекей. Қазір өзі келіп отыр, ниеттеніп, қазір дүресін алып отыр, тоғыз дүре түсті. Бұл аққуат, яғни бұл жерде жолдастың өзінің ар жағында отырған ата баба әруақтары бұған ене алмай тұр. Ал егер де бұл енетін болса, бұл бұдан да жаман жағдай, ауру болатын әртүрлі жағдай түсірген. Ал біз енді әл фараби айтамын, мен оптикамын, яғни оны кезінде меңгердім ғой. Меңгерімде иммунитет бар, қандай қуат болсын, онда мен ауру белгісі болсын, мен арқылы өтеді. Яғни мен де бір анау балдарға вакцина егеді ғой енді аурудың. Сөйтіп ол шамалғана ауырды, қызуы көтеріледі. Сол сияқты менде де сондай болады да. Қызуым көтереді, мен білемін, мынау сондай қуат келген екен. Сол қуатты енгізіп беру керек өзіне. Оны әрі қарай енді ол да азық. Олған қарай қалай қортады, қалай неғылады, ол өзіне байланысты. Сонымен бірге қазіргі біздің көрсетіп атқан қағидамыз өзгеріп жатыр. Мен көрдім ба, мен қазір тұмсығыма не киіп алып, мен күлетін едім, жұрт қалай өтіп. Қазір бұлардан неше түрлі иіс шығады да, маған иіскеуге болмайды. Бұрын иіскеп жүре беретін тұғым, білетін тұғым. Мынау жыланның иісі шығып тұр, мынау пәленнің иісі тұр, мынау бір жыныстық қатынастан кірген иіс деп, оның бәрін танитын тұғым. Оны тану керек тұғым. Енді қазір маған оның бәрін тыйым салды да, менен иісін білмеймін қандай неғып тұрған. Бірақ ана өзімде білініп тұрады да, ол қандай жаңа. Іштегі тұрған нәрсе лоқси ма не ма, өйткені өрісіне кіргеннен кейін көрініп тұрады. Сонымен бірге мен қоса ауырам, сонымен бірге былай. Сондықтан енді қазір қағидасы қамшының да кез келген адамды қамшылауға болмайтын болып қалды. Өйткені ана қышымаған жерді қасыма дейді, көбісі ол қамшыға келгісі келеді да, біледі ғана жеңілдеп қалған. Бірақ ол қамшыдан ішінен шыққан нәрсені, оның ол қойған тақуалық әлсіз, оқыған құраны әлсіз, оның ғана арасында жаңағы байқамай арам асиық болады, ондай мүмкін емес. Ана арты сол ас арқылы бас арқылы өзіне 40 күннің ішінде кіріп алады қайтадан. Кіріп алады, немесе біраз уақыт жүреді де, оны аңдып жүреді де, оны інжілді айтып кеткен, үйінен жын шығады деген. Яғни ол жын қуаты болып шығады ғой. Үйден жын шығады да біраз уақыт жүреді, сөйтеді, бір күн үй иесіне түседі, қайтып оралады деген. Келіп қараса, үйіне келіп қараса дейді, үйінің ішінде тап таза дейді, бірақ мүлік жоқ дейді. Сосын өзінен жаман жетеуін шақырып алады да, сегіз боп кіреді деген. Пирі боп кіріп алады деген ғой сонда. Сегіз боп кіреді деген, сосын адамды басқарып кетеді. Яғни қазіргі жағдай осындай жағдай болады. Біз қамшы арқылы сегіз періні кіргізіп беруге де болады да. Сондықтан мына халық абай болу керек. Кез келген адамды қамшылатып, өрісін аштырып, қамшы арқылы да жұқтыруға болады. Ана нәрсені, қара қуаттарды. Бұл да үлкен бір жауапкершілікті, бұл да үлкен бір тазалықты қажет етеді. Сондықтан ол отырған жер орнынан міндетті түрде жұлдызбен жалғанып тұру керек. Ол жерде мінекей сол қуат алмасудың орны болу керек. Мысалы мына жерде біз күнделікті таңда кешке зікір салып, мен сегіз рет намаз оқып отырамын да, тазартып отырамын. Сосын күнделікті қадағалап, арасында тазартып отырамын. Соның өзінде қалып қояды. Бір жерде ана дәретсіздан кіріп кетсе, соның иісімен де анаға жалғанып кетеді. Осында осындай қағидалары қазір енді бастайық. Ал жәке, мына жерде тұрыңыз. Мынау сосын мынау адам бұл көп нәрсе, орысша айтқанда эмоция дейді ғой. Мына ішке сондаймен кіреді да, бір ашуланған кезде, қалған кезде сондай жалғанып кетеді, сөйтіп кіргізіп алады, сөйтіп жинала береді ғой. Сондықтан бұл сондай нәрсемен шығады. Біз көбісін айтамыз, анау қамшылап тұрған кезде қазір ана ха деп ішінен кәдімгі шығарып тұр өзің. Сонда ана бірге қамшымен тұрсаң, анау солмен ырғақ келіп алады да, адам тез шығып кетеді. Сондықтан ана қамшылаған кезде қазір не болады, өзі көбірек айқайлайсың ба, сосын кейде тығылып барып келген кезде анау жылап жіберетіндей уақыт болады, қысып қалады, қыстама дейміз да. Ал оның кезде
А футбол сондай болып келеді. Бір жүрген өкініш, бұрыннан өңгілеткен, біреу кеткен іреніш, солардың бәрі осындай емес шығатқанымыздың келі. Ха, ха десең байқамай шығып кетеді. А кейде бір қайты өксік болып, басқа болып қысып қойып шығады да іштегі. Бұл енді тез тазарудың жолы ғой. Денедегінің бәрі деме айналып тұр, оны өзі сеземе, сезбейме өзі көмесі аяққа келіпті. Мен қазір мен қателіп, мен айтам ғана мәсін шешті. Мәсін шешпей қойды да, оны аяққа келіп көрінді. Айналып та аяққа тұрып қалып, қай жерге қамшы тимейді, сөз жерге тұрылып отырады. Сондықтан бұл жерде қолып та керек. Мәсін шешіп алу керек па? Иә, шешу керек. Бұл жерде қол мен көмесі мейлі ол. Ол қазір осы киімді алып, мен көмесі кейбір жерлерді әдейі ұрмай қалдырамын. Үшеу төрте, ана сөйе қолтықтың астына сондай жерге жиналады. Сөйтіп отырып бір уақыттарда болған кезде жиналып болды ау деген кезде сөз жерге тиген кезде жан шығып кетеді дейді. Ана бұрқ ете қалады. Сондықтан болғанда адамды әр адаммен мінезіне байланысты сол тәсілін ойлап табу керек. Сосын енді кейде не болғанда жаңағы байқа мен ана халына келіп тұрып артын ұрамын да дейді. Сондықтан қамшымды таңдап отырамын. Қысқа ұзын әртүрлі жағдайымды екі немен әр қамшылағанда өзің бір әйтеу бір өзгертіп отырып әйтпесе ол да сені аңдып тұрады, үйреніп болады. Сен әуел арқаны ұрасың, онан кейін төмен ұрасың, соның бәрін біліп отырады, қазір бүйтеді, мына ішке келеді деп. Сөйтіп әбден үйретіп аласың да кейінді кейін қарай кетіп қаласың. Сөйтіп осы мына бұл да тұрған бір алдау тактика ма? Бұны мына қамшылағандар осылай. Дертке шипа иманның қуатын қуаты. Мінекей тәураттардағы от деген қазақта тұр ғой. Олардың тәураттықтарының бәрі тіреліп, Мұса пайғамбар кезінде от көрді, от арқылы хабар алды. Міне, от арқылы Алланың үнімен тазару мінекей. Алланың құдіреті отта тұр. Бұны алып енді сүйрік қосып шерік, Алланың жарты от болмаса қалай адам өмір? Айналадағы иісті жағып жібереді ғой. Өрісті тазартады. Соның дамыған түрі, олар жылына бір рет деген болса, енді біз оның дамыған түрі біз әрбір шырақ дейді от пайдаланамыз. От арқылы иіс кірген адам бәрін от. Тіптен мен тамақ жегеннің өзінде от жағып қоямын. От тазарып тұрады ғой. А, келмейді. А, оттан. Әсер қалай болды жылда екен? Сен тамағыңа жақсы жақсы. Әсер жақсы болып отыр ма? Әсер жақсы. Дене қызғандай болды дене. Енді өзіңді танысып кетсеңіз енді. Мен Маңғыстаудан келіп отырмын. Атым Жолдас. Бірінші рет қамшыға келдім. Сол 5-6 дүре алатын. Хикметін айтайын, не сезген хикметін? Бірінші келгенде мен өте неттім. Бірінші қамшыда қиын болды, ған сияқты болды, ауыр. Тіпті сондай не көрдім, қиын көріп қалдым. Сосын екіншісінде дене қызып, бой жеңілдеп, жеңілдік пайда болады. Ойларында кішкене жақсы ойлар пайда болған сияқты болады, жақсы дүниелер. Сонымен қосымша Құран зат сүрелер, Құран оқыватыр іште. Сонымен жыныстық қуат туралы. Иә, жыныстық еркек жыныстық қуаттарын адамның бел қуаттары күшейген сияқты болып нетеді да, адамға сезім береді ол. Белгілі бір жас кезіндегі жас жігіт деп өзін сезініп кетеді екенсің. Дұрыс. Иә, солай. Мен көрдім бұл жерде не тұр? Қазіргі біздің қателігіміз, мына қазақ халқының ғылымсыз осындайға түскен, егер де осындай орыстарды да болса, бұл баяғыда бір зерттеледі де. Мен айтып жүрмін ғой. Қазір осыған Жолдас Есхан келместен бұрын өзінің ұрығының несін санатса,
енді қазір бірінде бар ғой. Сүйдіп қамшыдан кейін қайттан ол не болса, оны бірден бұл жыныстық қуат деген ол тек қана бұл түйсекке емес, бұл жалпы сенің өмірің потенция. Сонан бастады сенің өмірің, яғни потенцияң көбейсе сенің өмір жасың ұзайды. Потенцияң көбейген сайын сенің басқа несімен де ұзайды. Алла тағала нұрын да сенің потенцияңа береді. Мінекей потенцияның екі нәрседен тұрады ғой. Мінекей осы жағдай қазір ашықтан ашық кешегенді қазір ыңғайсызданып бірді. Кеше маған өзі оңаша айтқанда айтады, шынында бұл қызық екен деп. Алдын естіп жүрген ғой. Шында міне қазір еркектердің ұрықтары жоғалып кеткен, кез келген адам тексеруге болады, бірақ ол үшін әуелі емтиханнан топ арқылы өтіп көру керек. Міне жолдастар, бұлар топта емтиханнан өткендер. Бұны әйелдер де талады әбден, соны көнді, ана сынағынан өтті, сосын барып рұқсат берді. А болмаса келтірмейді. Өйткені сен егер де соған топтан жұрттың көңілменен жаңағы сондай жаманды жақсымен соны сұхбатты меңгермейтін болсаң, сен кез келген әйеліңе ашуланасың, басқаның бәрі кіргізіп аласың өзіңе. Міне қамшын қара топтан өткізу деген сол болады. Айтпаса мен көре салаттан қамшыға келейін деп едім дейді да, мен бұл топтың керегі жоқ, мен жұртпен сөйлесе алмаймын, жақтырмаймын дейді. Болай болса сен қамшы алмайсың, өйткені саған бәрі ана кір болады.